Сәлем, Тито. Сәлем, Бипо. Не ойлап тұрсың? Саяхат жасағым келеді. Басқа қалалардың көліктерін, басқа елдің дәстүрлерін көргім келеді. Иә, ол өте қызық болар еді. Сен білесің бе? Басқа елдерде жол қозғалысы да өзгеше болуы мүмкін. Басқаша қозғалыс деген не? Біз әрқашан барғымыз келетін жаққа әртүрлі жолмен барамыз ғой. Иә, барғымыз келген жаққа барамыз. Бірақ әрқашан белгілі бір бағытта қозғаламыз. Кейбір елдерде көліктер оң жақпен жүреді, ал кейбірінде қозғалыс сол жақта болады. Сәлеметсіз бе, Бүке? Біз Тито екеуміз жолдағы қозғалыс туралы әңгімелесіп тұрмыз. Ал сіз кейбір елдерде көліктердің басқа бағытта қозғалатынын білесіз бе? Әрине білемін. Айтып беріңізші. Бұлай болған. Ертеректе жолда соқтығысып қалмау үшін адамдар сол немесе оң жақпен жүруді ойлап тапқан. Содан кейін ғана жолдың қай жағымен жүрген дұрыс деген сұрақ пайда болған. Қандай қызық, олар сонда қай жақпен жүруді жөн деп тапқан? Көптеген адамдар оңқай болғандықтан оң жақпен жүруді дұрыс деп санаған. Ал сонда неге кейбір елдерде қозғалыс сол бағытта? Олардың солақай болғаны ма? Жоқ. Кейбір елдерде қозғалыстың оң бағытта болуын барлығы қаламады. Сондықтан, егер саяхаттайтын болсаңдар, ыңғайсыз жағдайға түсіп қалмау үшін қозғалыстың қай бағытта екенін біліп алу қажет. Қандай қызық! Басқа елдерде жол ережелерінің де біздің тәртіпке ұқсамайтынын естідім. Мысалы, Америкада жол белгілері 2 рет қойылады, және негізінен астыңғы жағында жазуы болады. Сондай-ақ, егер ешкім кедергі болмаған жағдайда қызыл түске бұрылуға болады. Иә. Бізде де осындай ереже болса ғой. Сен оданда ережені сақтап жүр. Оларда басқаша болғанмен бізде қызыл түске бұрылуға болмайды. Кинотеатрға барып, жаңа жол белгілерін үйренсек қайтеді? Иә, ол жақсы ұсыныс екен. Қаламызда қыранда, самға көйлек табылды, троллейбус пен трамвай. Автобустар тағы бар, автобусқа асығып. Жолды кесіп өтпеймін, жол шетіне трамвай, кете алмайды күтсең де, болу керек тым абай. Мінгенде түссем де, жұрт аяғын баспаймын, бүлдірмеймін, шашпаймын. Жол ақысын тұрып ап, сөйлеместен қашпаймын. Балалар, мына белгі басты жол деп аталады. Егер жолда бағдаршам істен шыққан болса, көше қиылысынан кімнің бірінші өтетінің белгісіз болып қалады. Сонда осы белгіні көріп тұрған көліктер бірінші өте алады. Ал мына белгі басты жол аймағының аяқталғанын көрсетеді.